Саламатсыздар ма окуучулар, 8-чи сынып алгебра китабынын 1-103 эсебин чыгарайык. Жолдуша белгисинин орнуна көптүк, аздык жана де тең таңбаларынын тестисин коюңдар деди. Эндеше 1-чи эсепке карайтын болсок, түбүрдүн астында 7.5, түбүрдүн астында 7.6, экөө да түбүрдүн астында тур, сондуктан туура сайкестиребиз. Бизде 7.6 үлкен болот, э. Келесиде 3:1 түбүрдүн астында 0.3. Бул бизде мына жагы үлкен болот. Неге? 3:1-ді ондук бөлчөккө айландыратын болсак, 0.3, 3:3 деп чексиз кайталанат. Ал мына келеси болса, мына түбүрдүн астында бар, э. Келеси бизде тек гана 0.3. Энди мындай сандарды сайкестирүү үчүн алдымен бүтүн бөлүгүнө карайбыз. Бүтүн бөлүгү бизде 0, 0. Келеси бөлүгү бизде 3, 3, 1 дей, э. Ал келеси бөлүгү бизде мына жерде 3 бар. Мынанын артында 3'тің артында сан жок деген сөз, 0 бар деген сөз. 0, 0 деп кетет. Сонда бизде 3 үлкен ба, 0 үлкен ба? Әрине 3 үлкен. Сондықтан біздің есебімізде мына жағы үлкен болып тұр. Келесі 3-ші есепте де дәл солай. Алдымен бүтін бөліктерін сәйкестіреміз. Екеуінің де бүтін бөлігі 0, 0. Келесі сандарын сәйкестіреміз. Келесі саны бізде 1, мына жердегі келесі саны 0. Сондықтан бізде мына сан үлкен болып табылады. Келесі 4-шісі 2.16 түбірдің астында. Және де 2.16-ға бөлсек 16, 16 деп шексіз қайталанады. Енді алдымен біз қайтеміз бүтін бөліктерін сәйкестіреміз, е. 2, 2, 2-де 1-дей. 16, 16, 2-де 1-дей. Келесі сан бізде мына жерде 16 бар, ал мына жақта ештеңе жоқ. Ештеңе жоқ деген сөз 0, 0 деген сөз. 0 үлкен ба, 16 үлкен ба? Әрине бізде мына жағы үлкен болып келеді. Келесі біздің 5-ші есебіміз. 5-ші есепке қарайтын болсақ, біреу түбір астында, біреуі түбір астында жоқ. Сондықтан екеуін бірдей болдыру үшін біз 2.6-ны түбірдің астына алуымыз керек. Түбірдің астына алу үшін қайтеміз 2.6-ны квадраттаймыз. 2.6-ны квадраттайтын болсақ, 6.76 болады. Түбірдің астында 7 және де 6.76. Қайсысы үлкен сонда? Әрине 7 бүтін үлкен болып табылады. Келесі 2-ді түбірдің астында, бірақ та жай бөлшектер 2-нің де бөлімі әр түрлі, е. Біреуінің бөлімі 6 болса, біреуінің бөлімі 14. А 11. Енді осы 2-німіз қайтеміз бірдей болдыруымыз керек. Бірдей болдыру үшін 66-ға ортақ бөлімге келтіре аламыз. 66 болу керек, е. 66 болу үшін 6-ны біз нешемен көбейтеміз? 11-мен көбейтеміз. Мысалы 6-та 5-ті 66 болдыру үшін 11-мен көбейтеміз. Бөлшектің бөлімін 11-мен көбейтсек, ал мында дәл солай 11-мен көбейтуіміз керек. Енді 11-де 6-ны 66-ға келтіру үшін біз қайтеміз? 6-мен көбейтеміз. Бөлшектің бөлімін 6-мен көбейтсек, бөлімін де дәл солай 6-мен көбейтеміз. Ал енді көбейтейік. 5-менен 11-ді көбейтеміз 55, 6-менен 11-ді көбейтеміз 66. Келесі 6-мен 6-ны көбейтеміз 36, 11-мен 6-ны көбейтеміз 66. Вот екеуінде қайтып бөлімдері 66 бірдей болды. Сондықтан біз тура үстіңгі сандарын сәйкестіреміз. 55 пен 36-ны сәйкестірсек, 55 бізде үлкен болып табылады. Вот осылай. Келесі бізде 7-ші есеп. 7-ші есепте біреуі түбірдің астында, біреуі түбірдің астында емес. Ендеше біз 3.2-ні түбірдің астына алуымыз керек. Ол үшін 3.2-ні квадраттаймыз. 3.2-нің квадраты 10/24. 10/24 және де түбірдің астында 9.8. Қайсысы үлкен? Әрине 10/24, яғни 3.2 үлкен болады. 3:1-ді жай бөлшекке айландыратын болсақ, 0.333 деп шексіз кетеді, иә. Біз оны қайтеміз? Периодқа 3 деп міне осылай жасақ болады. Келесі сан бізде мына түбірдің астында. Келесі сан 0, периоды 3. Вот бұл екеуі қандай? Өзара тең сандар. Осылай шығарамыз. Егер есебіміз түсінікті болса, түсінікті болды деп комментарий қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет. Есеп өте жеңіл екен.